Жасыл қаламыз Оралдың көркейіп, гүлденуіне үлес қосу баршаға парыз. Бірақ қала көшелері мен алаңдарында тұрмыстық қалдық пен көң қоқыстан көз сүрінеді. Бұл туралы әлеуметтік желіде де жиі айтылып, арна тілшілері де теледидардан көрсетуден жалыққан емес. Журналистеріміз осы бір тақырыпты тағы да бір мәрте әңгімесіне арқау етті. Қала көшелерінде шашылған тұрмыстық қалдықтар мен көң қоқысты тазарту тиісті мекеме жұмысшыларының міндеті. Бірақ адами құндылықтардың ең шарқау шыңы мәдениеттілік деген бар. Сол мәдениеттіліктің кемшін болуынан әсем қаламыздың көркіне көлеңке түсіріп тұрған сыңайлы. Әрбір жерде шашылған қоқыстан аяқ алып жүру қиын. Орталық алаңдар мен даңғылдар үнемі тазартылады дегенімен, артынша сол баяғы жартас, бір жартас. Бұл туралы әлеуметтік желілерде де дабыл қағылып айтудан кенде емес. Мысал керек болса айтайық. Облыс орталығындағы Нижная мен Мәншөк Мәметова көшелерін қиылысындағы көң қоқыс алаңының маңы адам айтса нанғысыз күйде. Шіріген тағам мен шашылған қоқыстың иісі қолқанға бат. Осы қоқыс төгу алаңына бейнебақылау қондырғысы орнатылғанымен нәтиже жоқ. Осындай камералар қаланың 50 аумағында орнатылыпты. Қала аумағы бойынша контейнердің айналасына үлкен жүк көліктері келіп, мусорларын тастап, мусор контейнердің айналасын шашып бұзып кетеді. Соған байланысты мусор контейнер жейтін машиналар қиындық туғызады оны жинауға. Себебі ол контейнерлерді алуға арналған машина жанындағы мусорды алу қиындатады оларға. Тұрғындар бағанадағы бейне бақылау қондырғысы тұрғанын елемейтін де сияқты. Қоқыс жәшіктері бос тұр, ал айналасы толған көң қоқыс пен тұрмыстық қалдықтар адамдардың мәдениетінің төмендігін осыдан ақ байқау қиын емес. Хуже было, да. Сейчас более-менее. Вот камера стоит. Қоқыс алаңының маңы толған қоқыс пен тұрмыстық қалдықтар. Камера тұрғанына қарамастан адамдар төгіп кете береді. Тіпті жүк көліктері тұрмыстық қалдықтарын тастайды. Бұл масқара ғой. Орал қаласының көшелеріне ұзын саны 750 қоқыс жәшіктері қойылған. Оларды жауапты мекеме қызметкерлері күнбе-күн тазартып, арнайы қоқыс полигонына тасиды. Бірақ тағы бірақ сол баяғы бір көрініс. Айнала шашылған қоқыстар қашан тоқтан боларын уақыт еншісіне қалдырдық. Лұқпан Елеуір, Рүстем Мешжанов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.